Үшінші мегаполисте жаңадан құрылған Тұран ауданының әкімі тағайындалды. Бұл қызметке бұған дейін қаланың энергетика және инфрақұрылымды дамыту басқармасын басқарған Боранбай Болатбеков лайық деп танылды. Боранбай Нығметұлы жалпы жұмысқа келген кезіндегі деңгеймен қазіргі деңгей салыстыруға келмейді. Шын мәнінде ысылды. Енді бізде инфрақұрылым деген өте маңызды мәселе, ең айқай шуы көп мәселе. Халықпен көп кездесу керек, халықтың тілін табу керек, халыққа жоспарды дұрыс жеткізу керек жағын жақсы меңгеріп алды. Болатбеков 2 жылға жуық инфрақұрылымды дамыту басқармасының басшысы болды. Депутаттардың айтуынша, шенеунік бұл салада оң өзгерістер жасап, қаланың дамуына өз үлесін қосты. Сондықтан барлығы бір ауыздан Боранбай Болатбековтың кандидатурасын қолдап, сенім артып отыр. Шымкент қаласының инфраструктурасы өзіңіз білесіз, өте қиын. Соны бір жыл қиналып, биыл уже сәл-сәл халықтың шумы да басқасына да уже жаңағы араласып, уже бұл кісі әбден опыт набирать етті. Неге десеңіз, біздің бұрынғы кешегі мысалы отоплениенің барлығын жырын шуылдап атқан халық, неге десеңіздер, біз баяғы проектіменен 96 квартира болсын, 150 квартира болсын, астынан бір насоспенен айдап кете бергенбіз. Қазір енді осының барлығын мына жеке-жеке әр үйге жаңағы істеп, осының барлығын өзі бұл кісінің көзі жетті. Мен ойлаймын, яғни жаңа ауданға бұл кісінің пайдасы тиет, инфраструктураны уже түсінді бұл кісі. Сондықтан да мен өз басым сол үшін қолдадым. Боранбай Болатбеков Шымкентке Елордадан көшіп келді. Оған дейін ол Астанадағы Алматы ауданы аппаратының бөлімін басқарды. Және 3,5 жылға жуық Алматы ауданы әкімінің орынбасары лауазымында қызмет етті. Ал инженер-механик, экономист мамандығы бойынша жоғары білімі бар шенеунік еңбек жолында оқытушы болып та жұмыс істеген. Енді мегаполистегі жаңа ауданның әкімі болып тағайындалған ол сенімді ақтауға бар күшімді саламын дейді. Мен үшін осы Тұран ауданының әкімі болу ол үлкен жауапкершілік. Және де жауапкершілік сондықтан осылай қала басшысы депутаттардың сенімін ақтау үшін енді аянбай өз білімімді, өз тәжірибемді осы жұмысқа салып, осы қала әкімшілігімен, депутаттармен бірлесіп жұмыс атқарамыз. Проблемалар таныс, білеміз. Енді бәрін біліп отырын деп айтпаймыз. Ол проблема деген ол күнде туылатын ғой. Ол проблема әлгі долгосрочный, краткосрочный болады. Долгосрочный проблемаларды білеміз. Қай жағынан, не энергетика жағынан. Енді мұны әлеуметтік жағынан жақындырақ танысамыз, халықпен кездесеміз. Айта кетейік, жаңа Тұран ауданының құрамына 220 мыңнан астам қала тұрғыны, 25 мектеп, 6 медициналық мекеме және 5 гүлзар кіреді. Мөлдір Ибадуллаева, Ерлан Бексаитов, Ербол Қошаналиев, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.